Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы Эйлер және Гамильтон графтары. Дәрістің мақсаты графтар бойынша оңтайландыру есептерін шығаруға арналған Эйлер және Гамильтон циклдарының құрылымын зерттеу. Мазмұны Эйлер циклы және графы туралы түсініп, Эйлер графын анықтау критерийлері, Эйлер графтарын қолдану, Гамильтон циклдары мен графтары, Гамильтон циклдарын анықтау әдістері, Гамильтон графтарын қолдану, Эйлер және Гамильтон графтарын салыстырмалы талдау. Эйлер циклы мен графы. Егер граф Эйлер циклінен тұратын болса, онда граф Эйлер графы деп аталады. Ал Эйлер циклы деп отырғанымыз, бұл графтың әрбір қабырғасы бір реттен артық өтпейтін тұйықталған маршрут. Яғни графтың әрбір қабырғасы арқылы тек бір реттен артық өтпейтін бұл маршрут Эйлер циклы деп аталады. Бұл жерде төбелер қайталануы мүмкін, ал бірақ қабырғалар бір реттен артық қайталанбайды. Мысалы, мына жерде мысал келтірілген. А, Б, С, Д, Е, Ф, С, Г, Х, Е, А. Міне бұл тұйықталған маршрут. Адам басталды, міне адам аяқталды. Бұл тұйықталған маршрутымыз Эйлер циклінен мысал. Эйлер циклінен анықтауы. Эйлер циклы болса, значит, бұл Эйлер графы болады. Яғни қабырғалар бір реттен артық қайталанбайды. Төбеден, бір төбеден бірнеше рет өтуге мүмкін. Эйлер шынжыры келесі ұғым. Есепті басқа жағдайда шешуге болады. Мысалы, Эйлер графқа тағы бір қабырға қосатын болса, онда қабырғалардың әрқайсысынан бір рет өтетін төбелердің бірінен басталып, екіншісімен аяқталатын маршрут құруға болады. Мысалы, А, Б, С, Д, С, В, Д, А, В. Бұл Эйлер шынжыры. Немесе А, Б, Д, С, Д, А, Б, С, В. Және бұл Эйлер шынжыры. Бұл маршрут бұл Эйлер шынжыры деп аталады. Ал Эйлер шынжырлар граф жартылай Эйлер граф деп аталады. Эйлер болу графының критерийі. Бірінші критерий бұл Эйлер шынжырлары және төбе көрсеткіштері дейді. Мысалы, мына жерде Эйлер шынжырлары жіберілген жаңағы және де төбе көрсеткіштері. Бес төбесі бар. Мысалы, бір де екі, бес, төрт, бес, и төбенің көрсеткіштері. Бір төбесінің көрсеткіші екі, екі төбесінің көрсеткіші төрт, бес төбесінің көрсеткіші төрт кетен, төрт төбесінің көрсеткіші үш кетен, бес төбесінің көрсеткіші үш кетен. Эйлер циклдары және төбе көрсеткіштері. Мынау жаңа айтып отырған Эйлер циклы. Тұйықталған мысалы адам басталып, қайтадан айналып аға келеді. Бұл тұйықталған циклдың ішінде Эйлер циклы және оған сәйкес келетін төбенің көрсеткіштері. А төбесінің көрсеткіші екіге тең, Б төбесінің көрсеткіші төртке, С төбесінің көрсеткіші екіге, Д төбесінікі төртке, Ф төбесінікі төртке, Е төбесінің көрсеткіші екіге. Эйлер болу графының
критерий, екінші критерий. Бұл граф Эйлер графы болады, сонда тек сонда ғана, егер де оның барлық төбелері жұп көрсеткішті болса, жұп көрсеткішке ие болса. Сау мамне, жи графы, пи төбелер жиыны, өтіп отырғанымыз бұл қабырғалар жиыны, Эйлер граф берілсін. Бұл осы граф Эйлер графы болады, сонда тек сонда ғана, кезгілген төбе үшін оның көрсеткіші жұп көрсеткішті болса. Төбе көрсеткіші, дегірей бей төбесінің көрсеткіші дегенде, бұл жұпсаңа дейін болса. Егер графта тақ көрсеткішті екі төбе болса, онда графта ол төбелердің біреуінен басталып, және екіншісінен аяқталатын Эйлер шынжыры бар болады. Бұл граф жарты Эйлер графы болады. Енді Эйлер графтарын қолдану. Эйлер графтары келесі есептерде қолданады. Жеткізу, тауарларды жеткізу, почта қызметтерін жеткізу, мұнда көшелердің әрқайсысымен бір рет өтетін маршрутты анықтау қажет. Мақсат, жерде жалпы ұзындығын, уақытын, немесе құнын минимизациялайтын жолды тау. Келесі электр, телефон, темір жол және басқа желілерді тексеру қажет болатын. Таратылған жүйелерді тексеруде қолдануға болады Эйлер графтарын. Коммуналдық қызметтер және жоспарлауда қолдануға болады Эйлер графтарын. Ойындар теориясында және басқа тұрғыштарда лабиринт, басқа тұрғыштарда компьютерлік инженерия мен басқаруда Эйлер графтарын қолдануға болады. Келесі Гамильтон графына көшейік. Гамильтон циклдері. Граф гамильтондық деп аталады. Егер онда гамильтон циклы болса, циклы гамильтондық деп аталады, егер ол әр төбені бірақ рет қамтитын болса, және сонымен қатар графтың барлық қабырғалары қосылмауы мүмкін болса. Яғни төбеден әрбір төбе арқылы бірақ рет өтеді, әрбір төбе арқылы бірақ рет өтеді. Бірақ бұл жерде қабырға қайталануы мүмкін. Бір қабырғада бірнеше рет өтеуі мүмкін. Немесе өтілмей қалуы мүмкін. Бұндай цикл гамильтондық цикл деп аталады. А егер граф гамильтондық циклден тұратын болса, бұндай граф гамильтондық граф деп аталады. Мына мысалда бірінші мынау графымыз гамильтон графы, екінші бұл гамильтон графына жатпайтын граф. Жалпы тарихи анықтама бұл гамильтон графы туралы. Гамильтон циклінің тұжырымдамасы алдымен Уильям Гамильтон қарастырған бүкіл әлемге саяхат мәселесіне байланысты пайда болған. Онда графтың барлық төбелерін, әртүрлі елдердің астаналарын бір рет айналып өтіп, бастапқы нүктеге оралу. Салынады 20 мемлекет үшін мәселе додекаэдрдің барлық төбелерін кесіп өту. Міне бұл маршрут мына жерде көрсетілген. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Сосын қайтадан қайтпайды. Бұл фигураға қарап тұрсаңыз, додекаэдр. Яғни бұл графтың төбелерін 20 төбеден тұратын граф. 20 төбені 20 мемлекет ретінде қарастыратын болса, сонда әрбір елдің астаналарының бір рет айналып өтіп бастапқы нүктеге қайтып оралып тұр. Бұл міне сол гамильтон циклінің мысалы. Гамильтон графтарын қолдану. Гамильтон графтарын қолдану коммивояжер есебімен байланысты. Гамильтон циклін салмақталынған графтан табу мәселесі коммивояжер есебі ретінде белгілі. Негізінде қосымшалары бұл есептерді реттеу немесе операцияларды жоспарлауда қолдануға болады. Гамильтон графтарын кестелерді құруда қолдануға болады. Гамильтон графтарын компьютерлерде операцияларды орындауда қолдануға болады. Электрлік және компьютерлік желілерді жобалауда қолдануға болады.
бұл графтарды автоматтандырылған желілерді басқаруда, жедел жады мен үлестірілген жадыны сынауда, тестілеуде, яғни цифрлы жүйелерді тексеруге арналған тесттердің синтезінде, есептеу жүйелері мен желілердің ақауларын диагностикалауда қолдануға болады гамильтон графтарын. Енді осы екі графқа салыстырмалы талдау жасасақ, Эйлер графтары Эйлер циклдерінің бар болуының қажетті және жеткілікті шарттары анықталады. Гамильтон графтарында критерийлер белгісіз, бірақ жеткілікті шарттары бар. Эйлер циклдерін тиімді іздеу алгоритмдері бар. Гамильтон циклін графтан табу алгоритмдері өте қиындық тудырады, өте ауыр. Эйлер графтары сирек кездеседі. Теория мен практикада кездесетін графтардың барлығы дерлік гамильтондық граф. Эйлер графтары аз сұранысқа ие, гамильтон графтары іс жүзінде көбірек сұранысқа ие. Сонымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.